Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен баклажаннан салат жабатын боламыз. Алдымен қызып тұрған майымыздың үстінен баклажанымызды салып, үстінен тұзымызды салып, баклажанымызды қызартып қуырып аламыз. Қызарып қуырылған баклажандарымызды осылайша майдан сүзіп алып, бөлек тысқап қоямыз. Сол майдың үстіне пиязымызды және тұзымызды салып, пиязымызды кішкене қызартып қуырамыз. Оның үстінен сәбізімізді салып, оны да қуырып, одан кейін қызыл және көк болгар бұрыштарымызды салып, оларды да бір қуырып, кішкене бұрқылдатып қайнатамыз. Одан кейін помидорымызды, туралған помидорларымызды салып, оны да кішкене қайнатып алып, одан кейін туралған укроптарымызды салып, жақсылап араластырып, тағы да бір бұрқылдатып қайнатып аламыз. Қайнап шыққаннан кейін үстінен осылайша чесногымызды салып, оны да жақсылап араластырып, кішкене қайнап шыққаннан кейін жаңағы қуырылған баклажандарымызды салып, оның үстіне шекерімізді салып, бір бұрқылдатып қайнатып, банкаларымызды парит етіп, дәл осылай жаба бересіздер. Біздің салатымыз дайын. Видео рецепт ұнаған болса сақтап алып, парақшама тіркеліп қойды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.